Алаяққа өз қолымен бүкіл ақшасын санап берген алматылық зейнеткер тақырға отырды. 62 жастағы әйел банктің атын жамылған бейтаныс адамға 3 бірдей банктен несие алып, жалғыз баспанасын сатқан ақшаны да қоса аударған. Алаяқтар бұрыннан белгілі схемамен зейнеткерді арбаған екен, есеп шоттағы ақшаңызды әлдегімдер шешіп алуға талпынып жатыр, солардың жолын кесу үшін біздің айтқанымыздың бәрін істейсіз деген. Оларға имандай сенген Вера Канарова енді 3 банкке 2,5 миллион теңге қарызы аздай, басындағы баспанасынан да айырылып қалды. Бұл жолғы алаяқтарда бесенеден белгілі жүйемен жұмыс істеген, тек күннен күнге адамды сендірудің түрлі тәсілдерін жетік меңгеріп барады. Қулығына құрық байламағандар 62 жастағы Вера Канарованда қақпандарына оп-оңай түсірген, өзін банк қызметкерімін деп таныстырған азамат шотынан алаяқтар ақша ұрлағалы жатқанын айтыпты. Алдын алу үшін қаржыны шешіп өздері көрсеткен банкке салуға жетті. Ол сақтандыру шоттарына барып түседі деп сендірген. Өзім полиция қызметкерімін деп таныстырды. Алаяқтардың кезекті құрбаны мен болып тұрғандықтан көмектесуімді сұрады. Банк қызметкері қаржыңызды қадағалайды, ал біз алаяқтарды ұстаймыз деді. Іле-шала менеджермін деп қоңырау шалған азамат полиция жігіт келтірген деректер мен табелдік сандарды тізіп берді. Тіпті жеке мәліметімен суретінде құжат күйінде жіберді. Екеуінің сөзі бір-бірімен сәйкес келгендіктен сеніп қалдым. Әккайлакерлер дәл осындай жолмен тағы 3 банктен де несие алуға көндірген. Яғни банктің қарыз ақша беретін шектеуін өзі қолданбаса, алаяқтар алдын орап кетеді екен. Қай мекемеге баратынына дейін қаржы қарақшылары таңдап беріпті. Осылайша сан соғып қалған қарияның қайғысы бұл ғана емес, тіпті басындағы баспанасынан да дәл осылай айырылып отыр. С рождения живем здесь. Мама попала под факт мошенничества, и люди по телефону обманным путем заставили ее продать квартиру. Мама квартиру продала, и теперь мы съезжаем. Бүгін олардың бұл пәтердегі соңғы күндері. Үйді босатып, жаңа иелеріне кілтті табыстайды. Өйткені сатып алушылар мен анасы бетпе-бет кездесіп, келісімнің барлығын заң жүзінде жасаған. Артынша 20 миллионға бағалаған баспанасының ақшасын банкке өз қолымен апарып, алаяқтардың шотына құяды. Бүкіл ақшаны аударғанша туған балаларына да тіс жармаған. Анама барлық бағдарды алаяқтар көрсетіп отырған. Ең басында пәтеріңізді айлакерлер бұғаттап 15 миллионға кепілге бермекші. Тез арада сатып ақшасын сақтандыру шотына қойып қойыңыз. Алаяқтарды ұстаған кезімізде біз сізге сол ақшаны қайтарып береміз депті. Бұған қоса анама сіз бізге куәгер ретінде көмектесіп жатқандықтан ешкімге тіс жармаңыз. Әйтпесе бұл туралы білген адамдар жауапқа тартылады деп қорқытқан. Сол себепті біздің ештеңеден хабарымыз болмай қалды. Айтуынша, несиені алдырып, үйді сатуға итермелеген әу бастағы сол 2-3 адам. Тіпті оңай жолмен олжа табуды көздегендер қомақты қаржыны бөліп-бөліп аудартқан. Қазір тақырға отырған отбасы полицияға арыз жазуда. Кейсімді азаматшаның арызы Алмалы аудандық полиция басқармасында қылмыстық кодекстің 190 бабының 4-ші тармағы бойынша тіркеліп, қазіргі таңда сот алды тергеу амалдары басталды. Осы іске қатысы бар тұлғаларды анықтау және оларды қылмыстық жауапкершілікке тартуға бағытталған іс-шараларды арнайы тергеу тобы жүзеге асыруда. Осылайша полиция департаменті алаяқтарға алданып қалмас үшін ешкімге жеке ақпаратты бермеуді сұрайды. Күмән тудырар белгісіз адам хабарласқан жағдайда сөйлесуден бас тарту керегін тағы ескертеді. Салтанат Шынған, Думан Дәулетбағұлы, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы.